Ертіс орманы мемлекеттік табиғи резерватының қызметкерлері жалақыларын орманшылармен теңестіруді талап етуде. Бірінші шілдеден бастап орман шаруашылығында еңбек ететін 13 мыңға жуық адамның жалақысы көтерілген болатын. Бірақ радиооператорлардың, жүргізушілердің, тракторшылар мен бақылау мұнарасы қызметкерлерінің еңбекақысы сол күйінде қалған. Біздің жұмысымызда қауіп-қатерге толы. Дала және орман өрттерінің оқшаулаумен жоюға белсенді атсалысамыз, дейді олар. Сондай-ақ резерват қызметкерлері жоғары өрт кезеңі болғанда өтемақы төлеуді сұрап отыр. Бұл мәселеден экология министрі де хабардар. Зүлфия Сүлейменова жұмысшылардың еңбек жағдайын жақсарту тетіктері қарастырылып жатқанын жеткізді. Бұл жерде мәселе штаттан тыс қызметкерлерге қатысты туындап отыр. Өкінішке қарай бюджеттік бағдарламаларды арттыруға қолдау көрсетілмеді. Сондықтан біз орман шаруашылығы қызметкерлерінің кәсіптік одақтарымен жұмыс істедік. Олар штаттан тыс қызметкерлерді біріктіреді және биыл 70%, ал 24-ші және 25-ші жылдарға қосымша ақы төлеу жоспарын жасады. Үнемдеу арқылы қосымша қаржы қарастыру мәселесін пысықтап жатырмыз.